Халық неге бір президентті өздері тағайындамайды дегенім ғой, аға. Рахаттанып. Сен халық ешқашан тағайындамайсың. Халық ешқашан президентін тағайындамайды. Неге, аға? Саған сырттан таңдап береді. Ана сені, саған кімнің руководитель болатынын, саған кімнің патша болатынын Америка, Қытай, Ресей, бәрі ақылдасып отырып, Нұрсейіт болсын десе, Нұрсейіт болады. Бекболат. Ерлан деді, Бекболат болсын деп ешқашан айтпайды ешқайсысы. Ерлан болсын десе, Ерлан болады. Неге оны Америка, Қытай шешеді, аға? Бүкіл әлемдегі нәрсенің бәрін солар шешіп отыр, шеше береді. Енді Қытайдың білмеймін, Америка, Россияның өзінің мүдделеріне орай шешіледі. Сондықтан да бізде неге көп жағдайда мына халықтың несіне қарамай ориентир сыртқа болады? Өйткені кім жем береді, соның, кім тары береді, соның тауығы болады. Не ғой енді, біраз енді өзің өшіріп тастайтын шығарсың ондай жерлерді. Жоқ, кетеді, аға. Кете ме? Давай, давай. Кету керек қой. Кетсе, қазақша айтқанда, бір жерің шыдаса, кетір. Бір жерің шыдаса, көт любой кезде шыдайды, ол сөздің аяқтығы жоқ.